Қалада аутизм және ақыл ойында ауытқушылықтар бар. Балаларды емдеп сауықтыруға арналған орталық ашылды. Заманауи құралдармен жабдықталған мекеменің ең басты артықшылығы ақысыз. Нысан жылына ауыр диагнозға шалдыққан 125 балғынға кешенді көмек көрсете отырады. Республикалық күні қарсаңында пайдалануға берілген әлеуметтік нысанның ашылу салтанатына облыс әкімі Асқар Шахаров та қатысты. Елімізде аутизммен ауыратын балалардың саны соңғы 10 жылда 5 есеге көбейген. Тек Ақтөбе облысында мыңға тарта балғын бар. Қамқорлық ерекше балалар тәрбиелеп отырған ата-аналардың үміт отын жаққан орталық, өйткені барлық қажетті мамандар бір жерде шоғырланған. Жылына 1,5-18 жас аралығындағы 125 баланы қабылдауға қауқарлы. Мемлекеттің саясаты әрине ол әлеуметтік саланы қолдау, соның ішінде осы біздегі қоғамдағы мүмкіндігі шектеулі азаматтарға қолдау көрсету. Әрине, статистика жүгінсек, өкінішке орай 30 мүмкіндігі шектеулі азаматтар өнірімізде бар, соның ішінде 5000 бала. Әрине, бір мүгедек бір отбасыда болса, бүкіл отбасыға үлкен ауыртпашылық түседі. Күтіп ұстау мәселесі, соған байланысты әрине, бізде барлық бағытта жұмыстанудамыз. Бағдагүл Мұстафина ерекше балалардың анасы. Егіздердің екеуіне де дәрігерлер аутизм диагнозын қойған. 7 жылда балаларына еміз деп шырылдаған ол, жүйкесі де қалтасы да жұқарғанын айтады. Осыған дейінгі уақытта біздің бармаған жеріміз жоқ, бәрі ақылы болды. Айына 300 мың теңге төлейтінмін екі баланың коррекциясына. Қазір ерекше балдар аса көп қаражатты қажет етеді, оны өзіңіз білесіз. Енді осы орталықтың ашылғанына менен де басқа ата-аналар қуанып жатыр. Облыс әкімдігі ғимаратпен қамтамасыз етсе, қалған шығындарды Самұрық қазына және Қазақстан халқына қоры қаржыландырған. Осы инклюзия бағытында біз үлкен жұмыстарды атқарып жатырмыз. Осы соңғы 3 жылда біз 43 осындай 16 орталықты аштық. Әлде де бұл бағыт бойынша жұмыс тоқтамаймыз, жүргізе береміз. Біздің енді ең басты идеологиямыз осы ерекше балаларымыз енді қоршаған ортаға қалыптастыруларына енді тен басқа балалармен бірдей енді білім алуға және де ойнауға және тағы басқа бағыттармен. Мысал ретінде біз осы биылдың өзінде 5 инклюзиялық кабинеттерді мектептерде аштық. Онда жылдың соңына дейін тағы 10-ын жоспарлап отырмыз. Мекеме жартылай стационарлық негізде қызмет көрсетеді. Заманауи үлгіде жабдықталған орталықта қосымша білім беру және әлеуметтік тұрмыстық бағдарлау, интерактивті сенсорлық бөлме, робототехника және лего бөлмелері, музыкатерапия, арт-терапия бөлмелері мен тігін, ағаш, қыш шеберханалары бар. Енді бұл орталыққа келер кезде балдарға, ата-аналарға қойылатын талап, балдарда міндетті түрде мүгедектігі болу керек. 80% аутизм диагнозы бойынша 20% ментальды бұзушылығы бар балдар қабылданады. Сондықтан балдарды міндетті түрде қабылдау үшін бұл орталыққа мүгедектігі анықталған болу керек. Және жеке реабилитация парағында стационарға, күндізгі стационарға жатқызылу керек деген жоспар болу керек. Бұл Қазақстанда ашылған 7-ші орталық. Мұнда дәрігер психиатр, невропатолог, педиатр, логопед, дефектолог, медбике сынды барлығы 50-ге тарта арнайы маман жұмыс істейді. Олар 8 бағдарлама бойынша балаларға медициналық көмек көрсетіп, әлеуметтік дағдыларды үйретеді. Мемлекет балансына берілген мекемеде қызмет түрлері тегін көрсетіледі. Гүлдана Байқызы, Жанаділ Сағиев, Ақтөбе телеарнасы.